Украинаның Житомир облысында кәсіп ашып 12 жылдан бері ісін дөңгелеткен қазақстандық отбасы елге оралды. Айтуларынша, қазір ондағы жағдай күн сайын ушығып барады. Посольство, консульство, бәрі желающие қайтам деген граждандардың бәрін қайтарып отыр. Оған рахмет посолдарға. Алтынбек Мұстафаев Киев қаласында тұрған Житомир облысында ұн шығаратын диірмені бар. Жағдай ушыға бастаған соң отбасын Қазақстанға қайтарып, өзі де елге оралуды ойлаған. Олы Әлібек 7 жылдан бері Украинада әкесінің жанында жұмыс істеген. Елшіліктен хабарлама келген соң 180 шақырым жерді 8 сағат жүріп өтіп, Львов қаласына жеткен. Айтуынша, жанармай бекеттерінде сұйық отын тапшы. Дүкендер мен дәріханаларда ұзын сонар кезек. От Киева до Алматы, наверное. Біз Киевтен Алматыға дейін 4 тәулік жол жүрдік. Украинада біз тұрған елді мекеннен 15 шақырымдай жерде әуе айлағы бар. Басында барлығы жақсы болатын. Екінші күні ол жерде де бомбалай бастады. Бірден елге қайтуға бел будық. Аман есен екінші рейспен ұшып келдік.